Тамара Суламбековна ингуш тілінің мұғалімі. Ол бүгінде балаларға қазақ тілі мен орыс тілін, ағылшын тілі мен ингуш тілін қатар үйрену қиын екенін біледі. Десе де бұл білім болашақта қажет. Ел үшін маңызды құжаттардың барлығында дерлік толеранттылық пен келісім туралы айтылады. Өйткені бұл біздің басты құндылығымыз. Я, как человек, который уже мен саяси қуғын сүргінге ұшыраған халықтың өкілімін. Десе де туғанымнан 61 жылдан бері осы елде тұрып жатырмын. Ең бастысы мен еліміздегі бейбітшілік үшін ризамын. Соғыс деген ешкімді аяған емес. Бай, кедей, сұлу деп ешкімді бөліп жарған емес. Мен өмір бойы соғысып жатқан халықтың өкілімін. Тіпті елімізде бүгінге дейін соғыс. Сондықтан бейбітшіліктің қаншалықты қымбат екенін менен артық ешкім білмес. Мен осы елде әр ұлттың өкілі үшін жағдай жасалып отырғанына ризамын. Осындай мектеп ашылып отыр. Әр ұлыстың өз салты бар, тілі бар. Сол ерекшелікті сақтау біз үшін маңызды. Көкшетаудағы достық үйінде бүгінде жексенбілік мектептер жұмыс істейді. Оған 200-ге жуық қалалық қатысады. Әрбір этномәдени бірлестіктің өзінің стилденген кабинеті бар. Мы в Казахстане живем. Лет 140, наверное. Біз Қазақстанда 140 жылда өмір сүреміз деуге болады. Екі ғасырдың жүзі болды. Біздің отбасымызда қазақтарда, татарларда, белорустар мен украиндықтар, немістер де бар. Яғни Қазақстан барлық ұлттың басын қосып отыр. Революциядан кейінгі жылдар менің атам ағаш шебері болған. Қолынан келмейтін жоғайды. Әрине, халықтың алғысына ие болды. Өз еңбегінің арқасында табысы да жақсы болды. Сондықтан оны бай деп санап қамаған болатын. Ал қазақ достар оны түнде ұрлап шығарды. Сөйтіп ол алыс шығысқа қашуға мәжбүр болды. Қартайғанша сол елде тұрды. Мой отец вообще с Узбекистана. Менің әкем Өзбекстаннан келді. Қарағандыда әскерде болып, осында шахтада жұмыста қалып қойды. Қайтар алдында осы елде қалып, отбасын құрғанына қуанышты екенін айтқан болатын. Ол 82 жасқа келіп, 13 бала тәрбиелеп өсірді. Біз түрлі ұлт өкіліміз, өзіндік ерекшеліктеріміз бар. Десе де біздің күшіміз бірлікте. Бұл заманауи қазақстандық қоғамның басты игілігі. Президент жолдауы сияқты маңызды құжатта халықтар достығына үлкен мән беруде ашық дамыған қоғамның көрсеткіші. Бибінұр Амырханқызы, Мәдина Смағұлова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.